Соңғы жылдар әлеуметтік желілер біздің күнделікті өміріміздің ажырамас бөлігіне айналды. Қазақстандықтар виртуалды кеңістікке күннен күнге тереңінен үңілуде. Бүгін ел азаматтарының әлеуметтік парақшадағы жазбаларына заң жүзінде мониторинг жүргізіліп тұрады. Заңгерлердің мәліметінше діни және ұлтаралық алауыздық тудырғандар 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бүгінде адамдар әлеуметтік желілерді түрлі мақсатта қолданып жүр. Бірі туысқан жора жолдастарымен хат-хабар алысса, енді бірі қоғам арасында ұлтаралық және діни қақтығыстарды тудыру үшін пайдаланады, дейді заңгерлер. Бұл жағдайда заң бойынша 14 жастан асқан азаматтарды қылмыстық жауапкершілікке тарту қарастырылған. Біздің бөлім бірнеше жыл бойы тұрғындардың әлеуметтік желілердегі жеке профайлы мен хаттарын жүйелі түрде тексеріп жүр. Әлеуметтік желіде ұлтаралық және діни алауыздық тудырып жүрген адамның жеке тұлғасын анықтап, оның материалдарын сот сараптамалық, психологиялық, филологиялық зерттеуге жібереміз. Өкінішке қарай мұндай олқылықтар өңірімізде орын алып тұрады. Былтыр әлеуметтік желіде ұлтаралық алауыздық тудыруға әрекет еткен Петропавл тұрғынының ісі сотта қаралуда. Ол 5,5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Прокурорлардың айтуынша, мұндай шалыс қадамдарға қоғамның назарын өзіне аудартқысы келетін адамдар жиі барады. Бұл жағдайда психологтар әлеуметтік желілерде теріс пікір қалдыратын адамдар өзімен өзі көп жұмыс жасап дағдылануы тиіс, дейді. Әлеуметтік желілердің жалпы адамдарға әртүрлі әсерлері, оң әсерлері де, кері әсерлері де, жағымды жағымсыз. Енді кері әсерлеріне келетін болсақ, ең біріншінен өзіндік бағалауы. Кейбіреулердің әсері жоғары болады, кейбіреулер төмендейді екен. Содан кейін достарының жетіспеушілігі, яғни қарым-қатынас деңгейінің төмен болуы. Келесі тағы да минусы, мысалы, ондай адамдар әлеуметтік желілерде «мен кереметтім» деп шыға келеді, да қарапайым қарым-қатынаста өзін өзі көрсете алмайды. Осы ретте біз тұрғындардың да пікірін білдік. Солтүстік қазақстандықтар әлеуметтік желілерге мониторинг жасалып тұрғанына қарсы емес, тек қана ақпаратымыз жалпақ жұртқа жария болмас екен, дейді. Интернеттерде міне бақылау жүргізу керек. Себебі міне әлеуметтік желілерде не бір жаман теріс нәрселер, жаман адамдар не бір қылықтарын, сол қылықтарға қарап біздің балалар үйренеді. Бошный на плюсы будет то, что отслеживать. Әлеуметтік желілердегі парақшаларға бақылау жүргізілу керек деп есептеймін. Адамдар қателікке аз жол беретін болады, жауапкершілікке тартылатынын сезінеді. Адамдарды, этностарды негізсіз балағаттап, жалған ақпарат беруден тыйылады деп ойлаймын. Сондай-ақ, біреуді жаман сөздермен балағаттаған адамды заң алдында жауап береді. Ол үшін шағымданушы тарап сот органдарына жазбаша шағым қалдыру керек. Байболат Құлтанов, Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.